Қытайлық инженерлер мүгедектерге арналған робот ит жасап шығарды. Жоба жасанды интеллектке негізделген. Ақылды құлтемір естейді, көреді, тіпті сөйлейді алады. Заманауи ит алғашқы рет Шанхай қаласында сынақтан өтті. Робот ит мүмкіндігі шектеулі жандарға жол нұсқаушы. Жоба авторлары обаста осыны мақсат еткен. Сондықтан дизайннан көрі навигация мен қауіпсіздікке басымдық берілген. Ол төңіректегі дыбыстарды естейді, қожайынның тапсырмасын бұлжытпай орындай. Сондай-ақ айналасын көрет және сөйлейді алады. Тағы бір ерекшелігі 4 емес 6 аяғы бар. Секундына 1,6 метр жылдамдықпен қозғала алады. Бұған дейінгі үлгілерде 4 аяқты болып жасалған. Ол өте ыңғайсыз. Тепе-теңдікті ұстау үшін үнемі қозғалыста болуы тиіс. Көп қуат қолданады. Ал мына 6 аяқты модель бірден 3 аяғы қатар жұмыс істейді. Бұл кедергілерден оңай өтіп, тепе-теңдікті қамтамасыз етеді. Ақылды үй жануарын алғаш болып Ли Фэй сынақтан өткізді. 41 жастағы келіншектің көз жанары көрмейді. Жүріп тұру үшін арнайы нұсқаушы еріп жүруі тиіс. Енді ол құлтемірдің көмегімен қалаған жеріне бара алады. Таң қалып тұрмын, ол мені жетектегенде жолым теп-тегіс сияқты сезілді. Кедергілерден өту, баспалдаққа мініп түсу, жылдам жүру, жолдан өтуге таптырмайтын көмекші. Бұл біз сияқты жандарға нағыз қажет құрылғы. Ештеңеге алаңдамай еріп жүре бересің. Тағы бір ерекшелігі үнемі интернетке қосылуды қажет етпейді. Ол бір жүрген маршрутты жасанды жадыға сақтап, сол бойынша жүре береді. Жүру жылдамдығын қожайыны өз ыңғайына қарай реттей алады. Қарғыбауды тартсаң, жай жүрет, қаттырақ қысса, шапшан қимылдайды. Бірақ әлі де жетілдіре түсу керек. Зағип адам кілт тоқтап бұрылған сәтте алдын ала ескерту мүмкіндіктерін қарастыруға жет. Оны соңғы сынақ кезінде байқадық. Айта кету керек, бүгінде Қытайда 17 миллион зағип адам өмір сүреді. Оларды үнемі жетектеп, жол бастап жүретін нұсқаушы тапшы. Мамандар осы робот иттің көмегімен мүгедек жандардың өзгеге тәуелділігін азайтуға ниетті. Руслан Бақытбекұлы, 24 KZ, Қытай Халық Республикасынан.